Психологтар мен дизайнерлер бір ауыздан баланың бөлмесіне ерекше көңіл бөліну керегін алға тартуда. Жасөспірімнің психикасына оң ықпал ету үшін қара, қоңыр, күлгін және сұр түстерден бас тартқаныңыз жөн. Оның орнына нәзік көк, қызғылт, сары бояулардың басым болғаны дұрыс. Если, например, приходит к нам заказчик. Егер тапсырыс беруші баласының бөлмесін өзгерткісі келсе, біз біріншіден баланың мінезін негізге аламыз. Әрине, шектен тыс белсенді, мазасыз бүлдіршіндердің бөлмесінде байсалды түстер басым болу керек. Ал керісінше, оқуға құлқы соқпа жүрген баланың сабаққа дайындалатын жерін сары түске бояған жөн. Өйткені бұл түс зейін қоюға, есте сақтауға сеп болады. Мұндай бөлмедегі түс қағаздардың суреттері тым ұсақ болмаған қадағалаңыз. Жыбырлаған суреттер көру қабілетіне кері әсер етеді. Концентрация. Есіңізде жүрсін. Ақ, сары және жасыл түстерден көз талмайды. Сондықтан олар жұмыс кабинетіне жақсы. Қызыл түс көшбасшыны тәрбиелеуге көмектессе, күлгін адамның мысын басады. Қызғылт сары бояулар сенімділікті арттырса, қоңыр рең тұрақтылыққа жетелейді.